бота бала кезінен өте зерек оқушы еді мектептің абыройын кез келген жарыстарда алып шығатын шашы ұзын түрәл беті келіскен ұзын бойлы қыз өте әдепті еді сабақтан басқа өзге қыздар сияқты боянып бейкешіне бару дегенді білмейтін тек үй шаруасы сосын анасының тұңғышы болғандықтан өзінен кейінгі бес бауырының сабағын қадағалау ботаның мойнында еді анасы араға жыл салып әкесінің әулетінің ұрпағын көбейтемін деп жүріп жұмыс дегенді істеген жан емес тек үй шаруасындағы әйел әкесі де қарапайым жұмысшы бастысы ешкімге алақан жаймай тату тәтті өмір сүріп жатты қалаға оқуына келген күннен бастап кеш батса болды бота көзіне жас алып ата анасы мен бауырларын сағынатын үйден жыраққа шығып көрмеген қыз еді жатақханада бір бөлмеде тұратын үш қыз қаланы көреміз деп жатақхананың есігі жабылғанша қыдырушы еді ботаны қанша шақырса да бармайтын бөлмеде бір өзі жылап жатып ұйқыға кететін тек қана қыздар оқитын жерді таңдаған өзі болатын себебі жігіт атаулымен жүріп көрмеген ботаға ер балалармен тіл табысу қиынырақ бауырларына қамқор болып жүргенінен болар бастауыш сынып мұғалімі мамандығын таңдаған басты арманы оқуын жақсыға бітіріп ата анасына қол ұшын созу яғни қаржылай көмектесу сабақтың басталғанына аз уақыт болса да бірден зеректігімен көзге түсті өзінің мен ақылдылығы мен оқушыларының жүрегін жаулап алды десе де болады ботаның әрбір күні университетті жатақханасы мен кітапхананың арасында өтіп жатты ата анасы ауылдан кетерде несиеге алып берген телефонын көзінің қарашығындай қарап ұстап жүр ішінде бірлігі де жоқ тек әкесі хабарласқанда ғана сөйлеседі телефонын аптасына бір рет қана шырылдайды оның өзі бота үшін үлкен бақыт еді бірлік кетіп жатыр деп анасымен асығы сөйлесетін бастысы бір бірінің амандық саулығын біліп алатын әдеттегідей бота сабағынан шығып жатақханасына бет алды осы кезде ботаның телефоны шырылдай кетті бір жайсыз хабар болатындай ботаның қолы дірілдеп тұтқан әрең көтерді алло дегені сол еді ар жағынан бір шулап жылаған дауыс естілді алло боташ сенсің бе деген көрші аман тәтенің дауысын бірден таныды айман тәте иә қалайсыз деді бота қуанып кетті жақсымын деп алып айман әрі қарай не айтарын білмей ар жағыңызда не шу болып жатыр не ғой бота сенің ауылға келуің керек неге менде сабақ қой жайшылық па әкеңнен айырылып қалдық ботам мына сөзден соң ботаның көзі қарауытып кетті де әр қарай есінде ештеңе қалмады есін жиса бөлмесінде жатыр қасында біраз адам жиналған есін жиды деп бір қыз айғайлап жіберді бота орнынан тұрып жылай бастады ештеңені түсінбеген қыздар жөн сұрап әлек ботаның әкесі жайлы айтуға аузы барар емес әкесін мәңгілік сапарға аттандырып кешқұрым бота бауырлары анасы және жақын біраз ағайынымен қалды әкесінің бөлмесіне кіріп киімдерін иіскеп бота бұрышта жылап отыр бір кезде туысқан әпкесі келіп болды бота шылама сен енді осы үйдің үлкені болған соң бәріне бас көз болуың керек қой сен бұлай берілсең анаң бауырларың қайтпек мұна сөзден соң бота бірден өзін жинап алды да іштей иә дұрыс айтады мен ендігі кезекте әке орнына әке болып бауырларымды жеткізуім керек деп ойлады әкесінің жетісін өткізіп бота қалаға қайтты қалаға келгенен ендігі күніміз не болмақ деген ойда жүрді асыраушы әкесі енді жоқ анасы жұмыс істемейді жұмыс тапқан күннің өзінде бауырларына қарайласатын адам жоқ ботаның бар ойы қалай да жұмыс тауып анасына ай сайын ақшалай жәрдемдесу сабақтан соң бота ешкімге ескертпестен қаланы жаяулатып жұмыс іздеуге кірісті ешқайда жұмыс жасап көрмеген жас қызды ешкім жұмыс алғысы жоқ әрі бері екі апта шапқылап жүріп сол жатақхана маңынан бір кафеге даяшы болып орналасты қуанғаннан тіпті жалақысын да сұрамады сабақтан соң осында келіп жұмыс жасап шәкірт ақысы мен жалақысын жинап анасына жіберіп тұрамын ғой деген қуанышы кеудесін кернеп бара жатты алғашқы жұмыс күні басталды көпшілік ортада өзін ұстау ботаға қиынға соқты қатты айғайлап шығып тұрған әуен және адамда тапсырыста көп қолы дірілдеп тапсырыстың өзін әрен қабылдап жүр жұмыс уақыты аяқталған шақта кафеге ұзын бойлы сымбатты денелі жасы отызға таяп қалған бір жігіт кіріп келді барлығы басын изеп амандасты дәл ботаның столының шетіне жайғасқаны сол еді бота жүгіріп барды да қайырлы кеш деп алдына тамақ түрлері жазылған ас мәзірін ұсынды сырттан бақылап тұрған өзге даяшылар ду етіп күліп жіберді әлгі жігіт ботаға көз алмай біраз қарап тұрды да маған тек кофе әкелші деді бота кофені әкеліп алдына қойды да жалғыз кофені қайтып ішпексіз біздің кафеде көптеген тәттілер бар соның бірін әкелейін бе жоқ рахмет даяшылардың бірде біреуі ботаға бұл осы кісі кафенің иесі екенін ескертпеген еді тек жаңадан келген қыз болғандықтан бәрі соңы не болар екен деп қызықтап тұр бір мезетте әлгі жігіт орнынан тұра бергені сол еді бота қасына келіп кофеңіздің ақысы 500 теңге деді әлгі жігіт ботаға жақтырмай қарап тұрды да қалтасынан екі мың теңге шығарды қалғанын өзіңе қалдыр жоқ маған біреудің ақшасы қажет емес мен өз еңбегіммен табатын ақшам бар күте тұрыңыз деп бота қолынан ұстап тоқтатты да жүгіріп келіп кассадан мың жарым теңге алып қайтып алып келіп қолына ұстатты сізге көп рахмет жомарт жан екенсіз деп күлімдеп шығарып салды кафеден шығып көлігіне отырса әлгі дауыспен жұмайған ботаның күлкісі ойынан шығар емес бастықтары шығып кеткен соң бәрі ботаның қасына жүгіріп келіп ол біздің бастық қой сен неге ақша алдың ол кісіден деп бәрі жан жақтан ботаға сөйлеп жатыр бота болса бастық болса бастық шығар ішкен асын төлеу керек қой мен білмедім неге ертерек айтпайсыңдар деп ашуланды Ят болды мені енді жұмыстан шығарып жіберсе қайтемін деп уайымдады тағы да жұмыс іздеймін бе деп сонда өзімен өзі іштей күбірлеп жүр жатақханаға келіп ұйқысы қашып бота қайта қайта телефонына қарайлап хабарласып ертең жұмысқа келмей қой деп айтады ма деп ойланып ұйықтап кетіпті қатты ұйықтағаны соншалық таңертеңгі сабағына кешігіп қалды сабақта ұйқысы келсе де білдірместен өзін сергек ұстап отырды сабақтан шығып бота ентігіп басып жұмысына асығып кіріп келе жатқаны сол еді есікті ашып жатып аяғы шалынып кетіп алға қарай құлай кетті бір кезде жып жылы аппақ қолдар ботаны құлатпай қағып алды көзінің қиығымен қараса кешегі кафенің басшысы бота қорқып кетіп сәлеметсіз бе кешіріңіз сәлеметсіз бе абайлап жүрмейсіз бе деп жұмсақ үнмен күлімдеп қарады кешіріңіз кеше де сізді деп жатыр еді кешегі күн кешегі күн өткен күнді есіңе алмай деп көлігіне отырып кетіп қалды бота ішке кіріп киімін ауыстырып бөлмеге кіріп еді қасында өзі сияқты даяшы қыз сымбат келіп сәлем саған не болды бастықтың құшағына құладың ғой деп күлді әдейі емес қой ұят болды кешегі тірлігім болса анау енді не істеймін не істейсің жұмысыңды жалғастырасың да тездет кешігіп келдің ғой деп шығып кетті берік көлігіне отырып жол бойы әлгі ботаның бейнесін көз алдына елестетті осы уақытқа дейін өзі қатарлы дәулетті әулетті қыз да басқа да қыздардың бірін менсінбеген еді көп қыздарды мазақ қылып өзінің ақшасының барын мақтан келмесе басын сұқпайтын еді енді күніне бірнеше рет келмесе болмайын деп тұр қалайша өзінің көлігімен кафенің алдына тоқтағанын білмей қалатын еді кірген бойда бірден көзінің қиығымен ботаны іздейтінді шығарды көзіне көрінбесе біраз тексеріс жүргізгенде әрі бері жүретін ботаны көрген соң көңілі орнына түскенде болып қайтуға құлқы болмаса да қайтатын еді араға ай салып бота ауылға әкесінің қырқына баруға сұранып және еңбек ақысын сұрап еді оны бастық шешеді деп бере қоймады енді бота ертең жолға шығу керек тағатсызданып беріктік күтті кешкі уақытта берік кіріп келген бойда бота жүгіріп шығып сізді күтіп отыр едім маған ақша және бір аптаға демалыс керек еді жұмысқа кіргенің енді келмей жатып демалыс алғаныңа оның өзіндік себебі бар ол қандай себеп сонша әкемнің қырық күндігі құран оқытатын едік берік үнсіз тұрып себебін сұраған үшін іштей өкініп қалып қазір деп ішке кіріп кетті біраз уақыттан соң шықты да қолына алпыс теңге ақшаны ұстатып ботаға берді бұндай ақшаны өз мен тапқанына бота өз көзіне өзі сене алар емес ауылына келіп бота анасы мен бауырларын көріп қуанышты тек алдынан шығып маңдайынан иіскеп қарсалатын алатын әкесі ғана жоқ анасын көрген бойда құшақтап қатты жылап алды ел аяғы саябырсыған соң бота анасына өзінің әкелген ақшасын ұстатып бұл қандай ақша қайдан алдың анашым мен қазір жұмыс шашап жүрмін жұмыс істегеніңді құптамаймын сен қалаға жұмыс жасауға емес оқуға кетіп едің бұның дұрыс емес жоқ әкемнің орнына мен енді көмек қолын боламын сіз уайымдамаңыз сабағыма да үлгеріп жүрмін мына сөзді естіген анасы ботаның бірден есейгенін сезгендей болды ботаның ауылға кеткені берікке қатты әсер етті кафеге келсе ботаның жоқ болғандықтан боларын тездетіп қайтуға тырысатын ботаның күлімдеген бейнесі әлі көз алдынан кетпейді ауылынан қимай қоштасқан бота қалаға келді сабақтан соң жолдан шаршаған ол жатаханада бөлмесіне келіп жұмысына бара жатып сағатына қараса әлі біраз уақыт бар екен кішкене көз шырымын алып алайын деп төсегіне жатты бір мезетте шошып оянды дала қап қараңғы сағатқа қараса кешкі сағат тоғыз болыпты жұмысынан қалғаны үшін қынжылып тұр мен жайлы енді не ойлар екен жауапсыз дейтін болды ау бірінші күннен бастап жаман қырым көзге түсіп жатыр ғой деп ойлар жегідей жеп барады амал жоқ бүгін жұмыстан қалды бөлмеге семай біресе кіріп біресе шығып жүр бара салсам қалай болар екен деп тойлады. жұмыстың жартысында барғанымда дұрыс болмас бір мезетте телефоны шырылдады алло бота қайдасыз бүгін жұмыста болуыңыз керек деді ботаға таныс бұл кім берікпін мына дауыстан соң ботаның қолы дірілдеп иә бүгін баруым керек еді сабағымнан тапсырма берген соң соны бітіремін деп жүріп кешігіп қалдым деп өтірік айтқан үшін өз өзінен қызарды жарайды ертең кешігіп не болмаса келмей қалма деп тұтқаны берік тастай салды берік қалай ботаға қоңырау шалғанын өзі де түсінбеді жұмыста ботаны көруге асығып отырып келмеген соң компьютерден жұмысшылар туралы ақпаратты қарап отырып қалайша нөмерін тексеріп қойғанын өзі де байқамай қалды бота келесі күні жұмысқа келсе әдеттегі орында берік отыр басын изеп амандасып киімін ауыстыруға кетті ботаны көрген бойда беріктің бетіне қан жүгіргендей қызарып біресе ысып біресе тоңып қызық сезімде болды мойнын созып ботаны қарап отыр беріктің анасы бір салоның есі өзінің қол біраз қызды көздеп берікке көрсетіп еді берікке бірақ ұнамайтын өзімен жақсы тіл табысу үшін өзі сияқты сән салонынан хабары бар қызды келін қылу арманы берікке қашан үйленесің сен бала деп күнделікті таңертеңгі астың үстінде айтып отыратын бұта болса бояудың не екенін білмейтін өзі табиғи сұлу қыз еді тіпті осы уақытқа дейін бетіне тіпті крем атаулысын жағып көрмеген осындай келбетімен ақ бір көрген жігіттерді ұнатып қалатынын сөзсіз жұмыстан қайтып бара жатқанда ботаны жол бойында көлігімен берік күтіп отыр еді жатақханаға асық бара жатқан ботаны көріп көлігінен түсіп артынан еріп келе жатты атын атып қаратуға дәті шыдар емес бір кезде бота кіріп кетті берік жатақхана маңында қалып кетті өзіне өзі ашуланып жерде жатқан бос бөтелкені теуіп қалды жол бойы ашуланып келе жатты осы уақытқа дейін кезіккен қыз атаулыға дөрекі мінез көрсеткен еді ботаға келгенде ол мінездің бәрі жоғалып кеткендей өзінің мінезіне ісіне өзі таң қалып жүр ботаны көрсе жүрегі бірден аузына тығылып кетердей болып жүрді барлық ойы тек ботада жұмысында бизнесті ойлауды қойды анасы қашан үйленесің дегенде ботамен өзін отбасылық өмірде елестетіп отыратынды шығарды қалайда ботаны жары қылып алуды ойластырып бірақ анасы қарлыға көнер ме екен басты мазалайтыны беріктің сұрағы осы еді анасына алдын ала таныстырып ақылдаспаймын деп шешті ботаны алып қашуды ойластырды тіпті қалай алып қашатынын да ойластырып қойды келесі күні бота жұмыстан қайтып бара жатқан жолда бір көлік келіп тоқтады екі жігіт көтеріп алып машинаға салып алып жүйкеліп әлып кетті қорқып кеткен ботаның айғайлауға шамасы жоқ көлік ішінде жылап отыр екі жағында екі жігіт ал көлікті жүргізіп отырған адамға қарауды ойламаған біраз жер жүрген соң ақырын сіздер кімсіздер менен не керек жіберіңіздерші өтініш деді әлгі жүргізуші жігіт қолына телефонын алып мам дайындал бүгін арманыңызды орындаймын деп тұтқаны қоя салды ботаға таныс көлік іші тас үңіліп қарауға дәті шыдар емес біраз уақыттан соң зәулім сарайдың алдына келіп көлік тоқтады қақпа ашық жүгіріп екі келіншек шығып көйлектен ботаны қолтықтап алып үйге қарай сиреп бара жатты аң таң болған бота қалай өзінің босаға тап кіргенін білмейді бір бөлмеге отырғызып екі келіншек шығып кетті бота бір өзі бөлмеде қалып кетті үйдің ішінің шылулығында шек жоқ бұнда үйді тек теледидардан кинодан ғана көрген ботаға таңсық болып тұр ақырының орнынан тұрып сыртқа шығуға ұмтылып еді есікті ашып бір сұлу келіншек кірді так атың кім бота қайда істейсің мен бе енді мен емес шығармын деп әлгі әйел мысқылдап күліп ботаны жақтырмай кафеде даяшымын даяшы деді де әлгі әйел ашуға болып сыртқа шығып кетті бір кезде сыртқа айғай шу басталып кетті бота тіпті есікті ашып қарауға қорқып отыр жылап отырған орында отыра берді бір уақыттан соң жаңаға ел қайтадан бөлмеге кіріп саған қанша ақша керек маған ақшаның қажеті жоқ тек үйіме қайтсам деймін онда бар кет боссың ботай енді орнынан тұра бергені сол еді есіктен берік кірді бота берікті көріп шошып кетті кешіріңіз мені жібереді үйге апарып тастаңызшы мен қаланы жақсы білмеймін деп берікке жақындап еді мам ешкім ешқайда кетпейді егер қазір бұл қыз осы есіктен шықса болды берік сіз үшін мәңгіге өледі деді не дейді мына бала ойбай деп әлгі келіншек жылап жатыр түк түсінбеген аңғал бота жыламаңызшы деп әлгі келіншекке жақындап еді кет жолама маған даяшы ханым одан да менің өлгенім жақсы еді ғой ботаны итеріп жіберді құлап бара жатқан ботаны ұстап берік ұстап қалды болды кеттік деп қолынан жетектеп сыртқа кетті екеуі қалаға жақындап қалғанда жаңағы беріктің мама деген келіншек жүгіріп шықты да берік балам тоқташы келісемін деп жылап тұр осы кезде бота есін жиып бәрін түсінгендей жоқ мен кетемін деп қақпа сыртына қарай жүгіре жөнелді берік артынан қуып жетіп бота сені сүйемін менің жарым болшы деді жоқ қалайша олай болмайды маған әлі оқу оқып жұмыс жасап анама көмектесу керек деп бұрылып кетіп бара жатыр еді бұл қойлымды сырттан бақылап тұрған беріктің анасы бота жаңағы болған жайт үшін қырсығып тұр деп ойлады екеу ұзақ ұрысып тұрды бір кезде берік ботаны көтеріп алып үйге кірді бота айқайлап жылап берікті ұрып жатыр бұл қылығы беріктің анасы қарлығаға тіпті жақпады ішінен даяшы еше менің баламды менсінбей тұр тұрма қара бұны а деп бұрқылдап тұр ботаның ерте тұрмыс құрғанына анасы қарсы болды бірақ тойға келіп өзін жағдайын көріп көңілі жай тапты өзі көрмеген бақытты көрсінші баршылықты өмір сүрсінші деп іштей қуанып қайтты тек бір көңілін түсіргені ботаның енесінің ашылмаған қабағы төс қағыстырған кезде онша жақындамай өзін алшақ ұстауы ботаның ақылдылығы бұны да жеңіп шығар деп іштей сенді бота қаншалықты тырысса да қарлыға ботаны жақтырмады үнемі жекіп сөйлеп дөрекілік танытатын тіпті ботаның дайындаған асында жемейтін атын атамай даяш ханым деп атайды бота үнсіз бәріне көніп жүр берік болша барынша ботаға көңіл бөлуге тырысатын екеуі оңашада қала сыртына шығып демалып киноға барып көп жекелей қыдыратын беріктің бұлысы қарлығаның шамына тиетін менің баламды дуалап алған ау деп түрлі дуакештердің табалдырығын тоздырған да бар бірақ алланың көзі түзу ботаның аппақ қардай кіршіз көңілі үшін шығар қарлығаның жасаған дуасы әсер етпейтін бір екі күн ауырып тұрып кетіп жүреді аяғы ауыр болған кезде ботаның жүктілігі өте ауыр өтті өзі нәзік болғандықтан болар көп жатып қалатын берік болса ботаның қасынан бір елі шықпай күтіп жүрді қарлыға болса балалы болса беріктің байланып қалатынына налып қалай да екеуін ажыратуға тырысатын ботаны берік жоқ кездері сынып мініп көптеген ауыр сөздер айтып тіпті басынан нұқып қалған кездері де бар бірақ бота шыдамдылық танытып жұмған аузын ашпай берікке тіс жарған емес дүниеге аман есен қыз баласына келген ботаны қарлыға әлі де жақтырар емес тіпті алғашқы немересі болса да бетін бұрып қарап қолын алмады кішкентай даяшы деп менсінбеді берік болса өзінен айнымай қаншайымы дүние келге келгенде ботаға деген махаббаты одан сайын күшейді бота болса сабағы мен үй шаруасын қатар алып жүріп тіпті кішкентай сәбиіне қарайтын адам болмай сабақтан қалып кеткен күндері көп болды қарлыға бүгін бір таныс арқылы тағы бір дуа кештің үйіне келді осы жолы қолында ботаның ғана емес қасында кішкентай шақалақтың суреті бар бар ойы екеуінің көзін қырту беріктің басын босату еді ал баласының бақытты екенін мен жұмысы жоқ әлгі әйелдің айтқанын орындап үйіне қайтты үйге келіп қарлыға бөлмесінде жатып телефонмен саңқылдап бағанағы дуашы әйелмен сөйлесіп жатыр еді берік есік сыртында барлығын тыңдап тұрды ішке кіруге дәті шыдамай ашуланып біраз тұрды да сыртқа шығып кетті үйде отырған ботаның сабаққа баратын уақыты еді жаңа ғана үйде жүрген берікті таппай қалды телефоны өшірулі өзі қызын көтеріп сөмкесін алып жаяулатып сабағына қарай бет алды бота сабағына такси ұстап асығыс кетті себебі берік апарады деп жай жүрген кезде аяқ асты берікті таппай қалды әлгі отырған таксиде өте жылдам жүреді екен берік телефонын қосып еді бірнеше таныс емес номерлер хабарласыпты ішінде анасы да бар бір кезде телефоны тағы да шырылдады алғысы келмей ұзақ тұрды да алло деп алдында бір кезде көлігін бар жылдамдықпен жүргізіп ауруханаға келді әлгі хабарласқан адам бота мен қызының ауыр халде жатқанын тез жетуін өтінген еді ауруханаға кіріп дәрігермен кездесті жағдайы тым ауыр күтеміз басқа амал жоқ деді дәрігер осы кезде қарлыға да келді анасын көріп берік қатта шуланды. тіпті ұрып ақ жібергісі келіп тұр жерге тізерлеп отырып берік аурухананы басына көтеріп айғайлап жылап жатыр қарлыға болса баласының бұл күйін көріп жүрегі ауырды қасына бар құшақтай бергені сол еді кетіңіз сіздің арманыңыз осы емес пе еді бота мен қызым егер мені тастап кетсе мен де сізді мәңгілікке тастаймын берік өледі деп екі қолымен кеудесін ұрғылады балам олай деме өлгеніңнің артынан өлмек жоқ тірі адам тіршілігін жасайды мен жасамаймын өлемін айтқаным айтқан деп анасын итеріп жіберді мен бәрін білемін деп анасына қолын шошайтты сен осыны қалап екеуін дуалаттың енді сенің берік деген балаң жоқ кет кет деп итеріп жіберді қарлыға жылаған бойда сыртқа шығып кетті аурухана сыртында тұрып әлгі әйелге хабарласты өзінің ісінің қате екенін түсініп дуасын тоқтатып қайтып алуын өтінді бірақ ол да ақша жасап қалудың амалын қарастырып көп қаражат сұрады қанша болса да беремін деп келісті араға ай салып бота мен қызының беті қарады берік бір ай бойы үйіне бармай тіпті телефон номерін де ауыстырып тастаған тек ботаның анасы екеуі пәтер жалдап тұрды күнделікті келіп ауруханадан ботаның қызының халін біліп тамағына келіп тамақтандырып жүрді қарлыға болса зәулім үйде бір өзі қалды бота мен беріктің орындары ойсырап тұр тіпті ботаның осы үйде жүргенін сағынғандай бөлмесіне кіріп суреттеріне қарап отырып екеуінің махаббаттарының шынайы екеніне көзі жетті қарлыға көп ойланып жылап отырды біраз уақыттан соң киініп сыртқа шықты тіпті қайда барарын да білмеді себебі беріктің қайда тұратынынан бейхабар телефонына қоңырау шалып еді тұтқаны көтермеді ұзақ хабарласты осы уақытқа дейін келіні бола тұра ботаның телефон номерін білмейді екен ұзақ ойланып беріктің бала күнгі досына қоңырау шалып мекен жайды сұрады мекен жай бойынша келіп есіктің қоңырауын басты есікті ботаның анасы ашып қарлығаны көріп сасып қалды а құдағи кіріңіз сәлеметсіз бе берік үйде ме иә иә кіріңіз берік балам анаң келді мына сөзді естіп берік қатты ашуланып есікке келіп сені кім шақырды мекен жайды кім берді кет деп айғайлады балам менен көп қателік кетті кешірші жоқ енді сіздің емес сенің балаң жоқ деп қолын шошайтты олай демеші деп қарлыға отырып жылай кетті берік есікті ашып қарлығаны қолтықтап сыртқа шығарып жіберіп есікті жауып алды төсекте жатқан бота болса тұруға шамасы жоқ беріктің ісіне көңілі толмай орнынан тұрып қасына барып басу айтқысы келіп жатыр берік берік деп айғайлап жатты қасына келіп ботаға не болды жаным неге олай істедің енді не істеуім керек еді ботаның анасы да келіп балам ол сенің анаң олай істеуге болмайды мына қызың өскенде сені де солай қуып шықса қалай болар еді жақсылап ойлан қателіксіз адам болмайды ғой берік ботаның қолынан ұстап жылап отырды бота болса берікке жалынып қайтып үйге кетейікші деп жұбатып отыр қарлыға үйге келген бойда қатты ашулы еді жылап жатып ұйқыға кетті таңертең ұйқысынан тұрып жан жағына қарап күрсініп ойына алған істі іске асыру үшін сыртқа шықты бота түнмен берікті көндіріп анасы мен қызы төртеуі үйге келді қақпаны қағып еді ешкім аша қоймады берік көлігін қақпаның кілтін ашып қалып еді есік алдында сарайда анасының асылып тұрған бейнесін көріп жүгірді анашым неге олай істедің деп жылап өзі шешіп алды бота болса жедел жәрдем шақырды көпті көрген ботаның анасы алғашқы көмек көрсетті арада он күн салып қарлыға ауруханадан үйіне оралды бұл жолы үйіне кіргеннен ақ бақытты отбасының иісі аңқып тұрды екінші әңгіме асыл баласы өсіп ер жігіт болғалы өзі ұнатқан қызды келін қыламын деп көп армандаушы еді бірақ ананың қалауы бола бермейтіні анық ұлы санжардың қалада студент кезден ғашық қызы барын кім білсін бір күні санжар өзінің үйленетінін айтқанда асыл бірден қарсылық білдірді танымаймыз қандай отбасынан шыққанын құдай білсін басыңды айналдырып алған ау сенің балам асықпа мен өзім сағам үріп ауызға салардай тәрбиелі көзіміз әке шешесін көрген отбасының қызын табамын бұл сөзді естіген санжар ашуға болығып, маған ауылдың қызының қажеті жоқ мен сол сезімді аламын айттым бітті деді ал мен айттым бітті алмайсың онда үйленбеймін және үйлен деген сөзді айтушы болмаңдар деп санжар ашуға болығып, сыртқа шығып кетті қалада жұмыс жасайтын санжар бірнеше күнге демалысқа келген еді демалысқа кетерде сезімге ата мен сөйлесіп үйлену күнімізді белгілеп келемін деп өде берген еді бірақ әттен, сол уәдесін орындай алмады санжардың қаладағы қайтар уақыты келді Өткенде анасымен сөзге келіп қалғаннан бері бір қабағы ашылмады дәл жолға шығар уақытта анасымен суық қоштасты әдетте қайта қайта сүйіп құшақтап еміренуші еді бұл жолы өте жабыр қаулы баласының қабағынан ақ көңіл күйі жоғын сезген асыл анасы да үнсіз анасы да өз дегенінен қайтқысы жоқ қалаға келген бойда таңғы автобустан түскені сол еді алдында күлімдеп сезім тұр жол бойы анасының сөзі құлағынан кетпей ұйқысы қанбай өң түсі қашып кеткен санжардың сезімді көре сала жүзіне күлкі үйірілді өзін бақытты сезініп бірден сезімнің мойнына асыла кетті екеуі бірін бірі сағынып қалыпты бірер минут бірін бірі құшақтап бірі қапсыра құшақтап тұрды өздерін қоғамдық орында тұрғандары естеріне түстіме ме бір мезетте бір біріне күлімсіреп қол ұстасып жолға қарай беттеді жол бойы екеуі бірнеше күнде көрмей қалған кездегі қызық әңгімелерін айтып таусылар емес санжар бір өзі жатахана жалдап тұрушы еді санжардың жатаханасының қасына келгенде сезім тартыншықтап үйіне кетуге асықты санжар қол қалап ішке кіруін өтінді жатақханада кірген бойда санжар бірден сөмкесін ашып ауылдан әкелген анасының салып жіберген базарлығын шығарды екеуі әңгімелесіп шай ішті жолдан шаршап келген санжар терезеге үңіліп тұрған сезімді құшақтап алып төсекке құлай кетті екеуі төсекте біраз сырласып күліп ойнай бастады осы уақытқа дейін қолының ұшы тимеген санжар осы жолы сезімге деген ыстық сезіміне тоқтау айта алмады сезім қанша қарсыласса да өз дегенін іске асырып төсекке тартты. Сезімде қарсылық көрсеткенімен іштей өзі де қалап тұрды дәл солай сезім қыздығын санжарға сол күні сол жатаханада берді екеуінің бұл төсек қатынасындағы ісі күнделікті әдетке айналды араға бірнеше ай салып сезімнің құрсағына кішкентай ғана періште қонды санжар бұл жаңалықты естіп төбесі көкке жетті ал сезім болса ата анасының алдында ұятты болды мау деп жабырқаулы санжар анасының қарсы болатынын білсе де анасына қоңырау шалып жаңалықты жеткізді жайсы жаңалықтан соң асыл ашуға булықты бірден есіне көршісі есіне түсіп жүгіре жөнелді өткенде бір отырыста әлгі көрші келінше қалада жақсы бір дуакеш әйел барын айтып жатқанын құлағы шалып қалған еді бар ойы енді санжардың басындағы дуаны шешіп баласына араша түсу мекен жай бойынша келген асыл сұрағанын беріп санжардың суретін тастап кетті біраз күннен кейін тағы да келді екеуін ажыратып берем деген уәдені алып үйіне қайтты санжар хабарласты жақсы жаңалық күтіп отыр бірақ ондай жаңалық естір қанша қарсылық таныса да санжардың айтқаны болып сезімнің ай күні жақындағандай екеуі отау құрды бірінші күннен сезімді жақтырмағанын білдіріп жекіп сөйлеп асылдың мазасы кетті тойға бола келген жас жұбайлар той аяқтала салысымен қалаға жолға жиналды сезім бірнеше ай қалсын жас келінді кішкене тәрбиелейік деп асыл санжарға сезімді қалдыруын өтінді бірақ санжар жоқ қалада жұмысы көп емханасы бар менің тамағымды кім жасайды деп көнер емес санжардың дегені болып екеуі қалаға қайтып келді араға бірнеше ай салып сезімнің ай күні жетіп қыз баласын дүниеге әкелді бірақ сол босанудан соң жағдай жақсармай асыл жасалған дуаның әсері енді болды ма сезім бұл өмірмен қош айтысты өлім аузында жатып санжардан есімін өзің қоярсың сен тек қамқоршы болшы менің жоқтығымды білдірмеші деп сөйлеуге әрең шамасы келіп жатып көзінен жасы тамып бір қолымен қызының екінші қолымен санжардың қолын қысып ұстап тұрған жерде кете берді санжар болса қызын құшақтаған бойда есінен танып қалды есін жиса аурухана төсегінде қасында анасы отыр екі күн өтіп кетіпті сезімді ата анасы жер қойнына тапсырыпты бұл жаңалықты естіп тіпті өзін тастап жіберді сезімге топырақ салуды бұйырмапты ау деп маған еңіреп жылап берді бір мезетте қызы есіне түсіп қызын іздей бастады асылдың айтуы бойынша қызы әлі де перзентханада тек сенің жауабыңды күтуде баланы сезімнің ата анасы қарауларына алмақшы жоқ мен қызымды өзім қараймын ол сезімнің аманаты өзің қалай қарамақсың балам ау аламын деген әке шешесіне бер ертең үйленем десең аяғыңа байлау болады мама не деп тұрсың сезің маған табыстады ғой одан бұрын ол менің қаным ұрпағым сіздің немереңіз мен енді үйленбеймін деп айғайлап жіберді асылым ішінен жәжә жарайды уақыт өтсін көндіремін өзім деп жылы жаба салды санжар ауруханадан шыға салысымен сезімнің ата анасына жылап жалынып қызды өздеріне беруін өтінді себебі сезім сол отбасының жалғыз перзенті еді санжар да бергісі келмеген мен сезімнің ата анасының ішкі мұңын түсінді деп көп ойланып қызын табыстады бірақ атын махаббат деп өзі қойды осындай ауыр жағдайдан соң санжар жұмысынан шығып біраз уақыт ауылына боламын деп шешті ауылға келіп бөлмесінен шықпай ешкіммен тіл табыспастан тек жата беретін болды анасы мен әкесі қанша сабырға сақырса да өз өзіне келуі қиынға соқты сезімнің жылы да жақындап қалды асыл ойында тек санжарды үйлендіру ғана еді ал құдағиы бағып жатқан немересімен тіпті жұмысы жоқ бір жыл ішінде қоңырау шалып хәлінде сұрамады не деген тас ана еді санжар болса жұмысты қойып ауыл арасында құрылысқа көмектесіп еңбек ақысы ретінде бір бөтелке ащы суды қанаға тұтып жүр ішіп балып масайып қалған кезде қызы есіне түсіп жылап анасына сенсің мені қызымнан айырған деп ұйқы бермей мазаларын алады ішпеген күні санжар момахан болып қалатын еді ал қызына баруға өзінде қаражат жоқ көрші айдос ағайдың үйінің қақпасын қалап санжар біраз тиын тапты ол ақшасы жайлы анасына тіс жармады ақша жиып қалаға кетіп қызын көріп келгісі келіп жүр ата анасына ескертпестен түнделетіп таксимен қалаға жол тартты бірден сезімнің үйіне келді есік алдында ойнап отырған махаббатты көріп көзіне жастылды жүгіріп келіп құшақтап отырған жерінде көтеріп алып еді көзін ашқалы көрмеген адам болған соң махаббат айғайға шалып жақтыр жылай бастады мына дауысты естіген бойда үйдің ішінен сезімнің анасы жатыра жүгіріп шықты санжарды көріп өз көзіне өзі сенбей орнында тұрып қалды не үйге кір деп не кет деп қуып жіберерін білмей бір кезде балам үйге кір деп қалай айтқанын өзі білмей қалды ішке кіріп қабырғада ілеулі тұрған сезімнің үлкен портреті бірден көзіне түсті сезім күлімсіреп қарап тұрғандай махаббаттың сырт келбеті сезімге қатты ұқсап қалыпты жадыра да көзіне жасалды алды осы уақытқа дейін бір хабарласып баласын іздемеген үшін ашулы еді бүгін санжарды көріп ашу реніші басылғандай тіпті сезім қайтып оралғандай күй кешіп тұр махаббат болса жатыраға жабысып алып әлі де санжарды жатырқап тұр ол кезде макош деп дауыс санжарды селк еткізіп бұрылып қарап еді түпкі бөлмеден түр әлпеті сезімге ұқсайтын бір қыз қолында баласы бар шықты сәлеметсіз бе сәлем танысып қойыңдар сезімнің туған бөлесі айнаш дастархан басында санжар өзінің осы өз уақытқа дейін өз өзіне келе алмай ішімдікке салынып кеткенін мойындап айтып берді жадыра да жылап өз өкпесінде айтты тек шай құйып отырған айнаш үнсіз көзіне жасы ағып отырды сіз неге жылап отырсыз деп санжар айнашқа қарады мен мен деп айнаш айта алмай қысылып тұрды айнаштың жылауының өз себебі бар ата анасынан ерте айырылған одан кейін бақытты боламын ба дегенде жан жарынан да айырылды қайғысына ортақтасып бауырына басатын ата енесінің өзі күйеуінің қырқы өтпей ақ қуып шығыпты қолында жасқа толмаған баласымен барар жері жоқ сезімнен айырылып қайғырып жүрген жадыраға айнаштың келгені көңілін аулады екеуі бір бірін жылатқандай жұбатып жүрді сіз неге жылайсыз деген санжардың сөзінен соң айнаш жауап қатпастан орнынан тұрып кетті бөлмеге кіріп жылап отыр айнаш орнынан тұрып кеткен соң жадыра мән жайды түсіндірді санжар қойған сұрағы үшін өзін ыңғайсыздау сезінді іштей сұрақ қойып нем бар еді деп өзі кінәлады санжар қаладағы қыз қыз қайнаған өміріне қайта оралды бір аптада жүріп жұмыс тапты пәтерге кетуге бел буған еді жадыра бермеді. жадыраның бұлай жасауының өзіндік себебі бар жадыраның арманы айнаш пен санжарды қосса өзі олай бұлай болып кетсе үйді екеуіне беріп махаббатты айнаш анасындай көретініне сенімді болды ал санжар болса айнаштың ұлына жақсы әке боларына кәміл бұл ой жадыраға санжар ауылда жүргенде ақ келген еді санжардың анасы нашар адам болғанмен санжардың жүрегі мейірімге толы жан еді әттең сол мейірімді сезім толықтай сезінуге уақыт тығыз болды санжарды күнде көрген соң болар махаббат та бастады ал айнаштың ұлы болса керісінше санжарды көрсе қуанып құшақтап кетер емес әкесінің мейірін көрмеген балақай санжардың балажан екенін сезетін тіпті махаббатты көтеріп құшақтаса қызғанып жылап та қалатын ұлының бұл қылығына айнаш ұялатын еді айнашқа санжардың екі баланы бөліп жармай қарағаны дән риза болушы еді жұмыстан келген бойда айнаш санжардың тамағын дайындап киімдеріне дейін жуып қоятын санжарға айнаштың мұндай қамқорлығы ынайтын әрбір қылығы сезімді еске салатын жадыраның сезімнен айырылғаны денсаулығы сыр берген еді бірақ ешкімге білдірместен қайтсем де махаббатты аман есен өсіріп жеткіземін сезімге берген уәдесі бар еді өзі қанша тырысса да денсаулығы сыр беріп жатыр айнаш күнде жадыраның денсаулығына алаңдайтын жақсы бір ем алса сыртқа шығып үйден демалса деп армандайтын бірақ оған қаражаты жоқ жұмыс істемейді өзі де осы жадыраның мойнында отыр бір күні өз ойын санжарға айтты бұлай айтуының себебі санжарға құлақ қағыстырғаны еді санжар үн қатпады араға апта салып санжар кешкі ас іштінде жадыраға бір бет қағазды ұсынды жадыра ашып қарап еді жоқ балам мұның не мен махаббатты тастап кете алмаймын менде бәрі жақсы деп ақталып жатты жоқ енді махаббатқа еш жалаңдамаңыз мен бір аптаға демалыс салдым өзім қараймын айнаш тәтесі де бар барып ем алып қайтыңыз айнаш қуанып кетті санжардың бұл ісіне таң қалды рахмет сізге көп көп деп айнаш санжарға алғысын жаудырды таңертеңгісін жадыра жолға жиналып жатып жылап жүр енді қайтып келмесе қайта қайта махаббатты сүйіп айнашқа табыстап жатты түнде абайла құлап кетпесін тамағын уақытылы бер көп жылап қалмасын тәте білемін алаңдамай барып келіңіз санжар екеуміз қараймыз сіз келгенше макош үлкен қыз болып өседі иә деп махаббатты көтеріп алды қолын бұлғап қақпадан әрең шықты жадыра бір аптаға ем алуға курортқа кетті үйде санжар мен айнаш екі баламен жалғыз қалды айнаш пен санжар қос баланы алып үйде отырды санжар бір апта демалысында жадыраның үйінің ауласын тазалап сыртын жаңалауға кірісті таңертең шығып кетіп кешке дейін үйге кірмей жұмыс жасайтын айнаш терезеден сығалап санжарды бақылап тұратын әрбір қимылына сүйсіне қарайтын далаға ойнауға шыққан баланы арасында ойнатып та жұмысында да жасап үлгеретін айнаш өзі жас жесір қалғандықтан отбасылы болуды армандайтын осы уақытқа дейін қайын жұртынан бірде бір адам деп келмеген айнашты қойшы өз баласы немересін деп келмеген соң көңілі қалып қойды ұлы болса санжарды әкесіндей көріп макош екеуі туған бауырдай бірге өсіп жатыр кешкі астан кейін бүгін екі бала далада көп ойнап шаршаған болар ертерек ұйықтап қалды айнаш та жыбырлап жатпай үйді реттеп әлек санжар болса әрі бері айнашты далдырмаш аппақ денесіне көзі түсіп жатыр негізі шанжар осы үйге келген күннен айнашқа деген көзқарасы ерекше еді өзінің ұнататынын айтқысы келетін көп ойлайды тіпті махаббатқа дайын ана өгейлігін көрсетпейді жақыны ғой деп ойлап жүрді санжар ақырын орнынан тұрып айнашпен сөйлесуге қасына келді айнаш ау деді санжар бұрылып Сенмен сөйлесуім керек айта беріңіз қалай айтсам екен деп басын сипап біраз не ғой Екеміз бірігіп осы екі баланы жеткізсек қалай екен Я-я, жеткіземіз ғой деді Айна санжардың ойын тереңнен түсінбеді жеткізгенде былай ғой екеуміз екі жарты бір бүтін болсақ деп едім мына сөзді айнаш осыдан үш жыл бұрын естігенде еді үндемей тұрып қалды жүрегі дызылдап тоғырғандай болып өне бойы шымырлап кетті екі беті қызарып санжарға тік қарауға ұялып айнаш менің қызыма жақсана керек мен анасы болуға сені лайық көріп тұрмын ал сенің ұлыңды өз баламдай көретін боламын екі бала есін білмей тұрғанда екеуміз қосылсақ екі бала да бізді туған әке шешесіндей көреді ғой осы жағын көп ойлан айнашқа қолын ұстап айнаш бірден қолын тартып алды да үнсіз бөлмесіне кіріп кетті айнаш түнімен көп ойланды дөңбекшіп ұйықтай алмай жатып таңның қалай атқанын байқамай қалыпты тықырлап санжар сыртқа шыққанда ғана таңның атқанын сезді төсегінен тұрып түнмен ойланып шешкен шешімін санжарға айтуға сыртқа қарай шықты Айна санжардың қасына келді ішіндегі сырын айтуға түнмен жүз қайталап өз өзіне айтып үйренсе де енді айта алмай тұр санжар бірден бұрылған санжар жүзіне қарай алмай басын төмен түсіріп мен түнімен ойландым балам мен макоштың бақыты болу үшін келісем деп шештім бірақ бұнымыз асық шешім емес пе сіздің ата анаңыз не дер екен жадыра тәтем тіптен ашуланатын болар сіз қалай да сезімнің жары болдыңыз ғой мен сіздің басыңыздың өзі жоқтайын айналдырып алған болар деп ойлап қалмай ма осының бәрін ойлап басым қатты сіз келгеннен байқап жүрмін менің баламды өз балаңыздай көріп жүрсіз тіпті ұлым да сізді өзінің әкесіндей ойлап жүр менің ұлыма сіздің жақсы әке болғаныңызға сенедмін бірақ қалай айтамыз ол жағын уайымдама мен өзім екі анаммен де сөйлесіп түсіндіремін санжар айнаштың қолынан қысып қалды. санжар қолын ұстап қалғанда айнаш ыңғайсызданып қолын бірден тартып алды жарайды деп таңғасты, асты дайындайын деп қазір екі бұзық оянады деп ішке кіріп кетті айнаштың сөздерінен соң санжардың кеудесін қуаныш кернеп тұр өзінің қайтадан отбасын құратынына сене алар емес ендігі кезек ата анасының батасы бірақ анасының келіспей шу шығарып айғайға басатынын сезіп тұр жадыра он күндік демалыстан келген күні айнаштың жүзінен бір қуанышты сезді бұрынғыдай емес айнаштың екі бетіне қан жүгіріп бал бұл жайнап жүр бір қуанышты хабар бары анық айнашжан қалай екі бұзық мазаңды алмады ма деп сұрақ қойып жауабына қарай жақсы хабардың ұшы болса біліп қалуы керек жақсы бәрі өзіңіз қалай демалдыңыз жүзіңізден көрініп тұр ажарланып кетіпсіз демалыс жақсы болды тек сендерге алаңдадым ой несіне алаңдайсыз бізде бәрі жақсы үйдің айналасын санжар айнадай қылып қойды ішіндегі біраз жерді ретке келтіріп кішігірім құрылыс жұмыстарын жүргізді тамақтан соң көрші құрбысына жолығуға жадыра қақпа сыртына шықты санжар болса сөйлесіге қолайлы сәтті іздеп әлек енді қақпаның сыртын торауылдап жадыраны күтіп жүр екі баланы айнаш ертіп сыртқа шықты санжар қақпа ішінде әрі бері жүріп мойнын созып көршінің қақпасының сыртында сөйлесіп тұрған жадыраны қадыр, қарап әлек болды жадыра қас қарайған соң көршісімен қоштасып үйіне беттеді сыртқы қақпаны ашқан соң сөйін қарсы алдында бір нәрсеге алаңдағандай санжар тұр санжар бар нәрсені айтып берді иә дұрыс қой бірақ ол адам сені қалап тұрғанымен махаббатты қайтер екен деп абыршып тұрған кейіп танытып өзінің қолын өзі қысып тұр ол жағына алаң болмаңыз жақсы адам деп санжар жымиды қай жақтың қызы деді қазір таныстырайын айнаш деп шақырды танысып қойыңыз ата айнаш деп айнашты меңсегенде жадыраның қуанышында шек жоқ өзінің де қалағаны осы еді дұрыс шешім екеуің де тағдыр ұшыраған жандарсыңдар деді енді бақытты болуға лайықсыңдар деп жатыра қуанып көзіне жас алды таңертең жұмыста отырып санжар анасы асылға қоңырау шалды алло мама қалайсыз жақсы осы сен жүгермектеп біздің нөмірімізді біледі екенсің ғой ә мама мен үйленемін деп сөз бастады иә тағы бір қаланың сылқымына ма үйленсең үйлен менің не қатысым бар тек аман болсаң болғаны деп тұтқаны қоя салды санжар анасының дәл осылай жауап қататынын білген еді тек ескертіп қою еді ешкімді араластырмай той тойламақсыз мешітке барып некелерін қидырып екі баланы алып төртеуі кішігірім тойлап қайтармыз деп ойластырып та қойған бірақ бұл ойлы жайлы ешкімге тіс жармаған еді санжар бүгін жұмыстан көңілді келді үйге келген бойда айнаш балаларды киіндіріп қыдырып қайтайық деді қайда барамыз мама сізде де жүріңіз бір жерге барып тамақтанамыз барлығы тамақтанатын жерге барып орталық саябақта қыдырып қайтты тамақтанып болған соң санжар екі баламен сізді үйге апарып біз айнаш екеміз киноға барып келсек деді барыңдар жастыңдар жас кездеріңде жүріңдер балаларға алаңдамаңдар қазір ұйықтайды деді санжар мен айнаш киноға келді санжар кино біткенше бір көзі экранда болса екінші көзінің қиығымен айнашқа қарап отыр айнаш санжардың көз қарасын байқап қалды өзін ыңғайсыз сезініп бұрылып қарауға ұялып отыр кино бітті екеуі сыртқа шықты еге жаяулатып қайтсақ қалай қарайсың жол бойы екеуміз сырласып әңгімелесейік жарайды дегендей айнаш басын изеді екеуі біраз жер жүрді ешқайсысында үн жоқ бір кезде санжар ақырындап айнаштың қолынан ұстады айнашта үн жоқ тіпті бұрылып қарамады тағы да біраз жол жүрген соң санжар айнаштың белінен ұстап өзіне қарай тайтты қойыңыз ұят болар кімнен көшеде бізді кім таниды екеуі ішкі сырларын ақтарып әңгіме айта бастады қалай үйге жетіп қалғандарын аңғармады үйге келсе тыптыныш, балалар ұйықтап қалған жадыра болса екі баланы өз қасына алып айнаштың бөлмесіне екеуіне төсек салып дайындап қойыпты өзі де бөлек ұйықтап қалған екен балалардың жанына санжардың қоңырауынан кейін асыл бірде бір рет хабарласпады тіпті баласының халін білмеді қайда тұрады не ішіп не киіп жүргенінен беймәлім араға екі ай салып айнаштың аяғы ауырлады санжардың қуанышында шек жоқ қуанышты хабарын анасына айтқысы келіп хабарласқан сол еді тұтқаның ар жағынан далада қаңғып жүрген қаңғыбастарға жабысып қалдың ғой маған десе ит тусын деп жаман тілек айтады жынды болса байлап бақ демекші санжар үнсіз тыңдап тұрды да тұтқаны қойды тұтқаны қойып ашуға булықты осы уақытқа дейін анасынан қолдау көрмеген санжар бұл жолы да жылы сөзін айтпады үйге келгенде тұнжыраған жүзін айнаш байқап қалды бүгін көңіл күйің жоқ қой не болды иә тек шаршап тұрмын тамақ дайын дегенде аш емеспін шаршап тұрмын жатып демаламын деді айнаштың іші бір жамандықты сезгендей араға бірнеше ай салып айнаш аман есен тағы да торсықтай ұлды өмірге әкелді айнаш перзентханадан шыққан сәтте жадыра қатты сырқаттанып жатыр еді үш баланы қарау өз мойында жадыра тағы бар төсек тартып жатқан жадыраның жағдайы күннен күнге жаман болып төмендей берді бірақ жадыра өзінің қандай аурумен ауырып жатқанын ештеме айтпады айнаш болса ауруханаға жатқызуға көндіруге мен көне қоймады өзі кетсе айнаш далада қалып қоймасыншы деген ниетпен үйін айнаштың атына рәсімдеді бұл өмірде тек артында қалып бара жатқан жиен немересі махаббаттан басқа ешкім емес махаббатты айнаш пен санжарға сеніп табыстады санжарды шақырып алып қолынан ұстап айнашты ешқашан жылатпауын сұрап ризашылығын айтып жылап алды санжарға бар бер ұйықтаймын деп басын әрі қарай бұрып жатып қалды таңертең санжар ұйқысынан тұрып бірден жадыраның бөлмесіне кірді өзі түнде кеткен кезден еш қозғалмаған күйі жатыр екен қасына жақындап қолын ұстағаны сол еді санжардың түрі бұзылып кеткен жадыра енді бұл өмірде жоқ екен жадыраны соңғы сапарына шығарып салды үй іші тып тыныш ешкімнің көңіл күйі жоқ тек жадыраның бөлмесіндегі үлкен портреті тұр бір күні санжар дүкенге шығып бара жатыр еді телефоны шырылдады алло бұл кім саконай мен бұл ғой бұлғын апаң бұлғын дегенде шешесінің әпкесі а апа қалыңыз қалай әй жүгірме қалада қаңғып жүрсің бе шешеңді ойламайсың ба екі күн болды шешең ауруханада жатыр жүрек талмасына ашырады мен естімедім ғой апа қайдан естейсің сен қалада қаңғып жүрсең жетім жесірді бағып бүгін ауылға жет ана шешеңе қарайтын адам жоқ дүкеннен асығыс тез оралған санжар айнаш ауылға кететін болдық тездетіп жинал мен такси іздейін анам ауруханаға түсіпті айнаш еш үндеместен жинала бастады бірақ барған кездегі ағайын туыстың көз қарасын ойлап татыр, бірақ санжар үшін үндемей көнуге дайын үш баланы алып жиналып ауылға жолға шықты санжар үйіне келгенде көрші ауылға тұрмысқа шыққан әпкесі қарсалды бірақ қабағы қатулы болды айнашқа тіптен көзделмеді тек бауырмен ғана амандастып ішке қарай кіріп кетті бұрындары көрмеген адамды болған соң балалар жатырқап жылап кетті айнаш үш баланы қасына алып жұбатып әлек санжар анасы жатқан бөлмеге кіріп еді анасыз үнсіз қимылсыз жатыр екен жақындап келіп құшақтап бетінен сүйіп еді қолымен итеріп жіберді санжардың келгенін жақтырмады өзін қарайтын адам жоқ күйеудегі қызы бір аптаға енесінен сұранып келіп қарап отыр ертең қайтуы керек санжар қарасын деп шақыртқан екен санжар да бір аптаға сұранып келген ол жайлы ешкімге тіс жармады бір аптадан соң санжар қалаға жиналды анасын қарауға айнашты үш баласымен ауылға қалдыратын болды айнаш қалып қарайтынын естіп асыл қатты ашуланды өзі орыннан тұрып жүруге шамасы болмаса да айнашы жақтырып тұрған жоқ санжар қалаға кеткені сол еді асыл әр нәрсені сұрап айнаштың жасаған тамақтарын жақтырмай ішпеді айнаш болса басқа тамақ жасап әлек болды үш баламен ауру енені бағу айнашқа оңайға соқпады ауылды жер болған соң суды да тасып ішетін кір жуу тіптен қиын болды кір жуғыш машина жоқ қолмен жууға тура келетін кешқұрым асыл барлық киімін шешіп балалардікін бәрін түнімен жуатын сонда да асылымға жағар емес айнашты тексеріп талай рет бұтына жіберіп те қойды кейінгі кезде біліп тұрса да үлкен дәретіне жатқан жерінде жіберіп жататын болған әдейі айнаш жусын көрсін кетіп қалсын деген еді бірақ айнаш аузын ашпай барлығын істейтін үлкен дәретінде жуып тіпті өзінде жуындырып үйді де тап таза айнаш бір ай ауылда болған соң бір аптаға балаларының алатын уколын қалаға кетті осы аралықта ауылдағы асылдың қызы қарауға қалды айнаштың кезінде әдейілеп бұтына жіберуші еді құдіреті алланың бұқылғанын құп көрді бұтына жібергенін сезбей қалатын күйге жетті бір күні асыл үлкен дәретке отырып қойды қызын шақырып еді фу не істедің деп мұрнын тұмшалап жауып шығып кетті біраз уақытқа дейін бөлмеге кірмеді екінші рет асылым шақырған кезде қызы ашуланып анасын жұлқып жұлқып бұтын шалап пыла сүртіп шығып кетті үйді де жинамайтын асыл өз өзінен жиркене бастады кіші дәреті жуылмай ақ өзі кеуіп кетіп жатты бір апта ішінде үйдің іші шашылып асыл қараусыз кетті тамақты күніне бір рет қана беретін оның өзінде айнаш сияқты дәмді емес итке беретіндей қылып тез тез ішші деп асылымның сөзін құлағына аспай үш төрт рет қастықтап артық бермейтін өзі жеркеніп мұрнын бүркеп алатын асылдың осы кезде айнаштың қадірін түсінгендей бірақ кеш айнаш келгенше асыл мәңгілік сапарға кетті бірақ соңғы демі қалғанша екі көзі есікті торлаумен айнаш пен санжарды күтті ондағысы екеуіне батасын бергісі келген еді және көргісі келмеген немересінің маңдайын бір иіскеу еді санжар мен айнаш жаназасына үлгеріп келді анасының қырқына дейін айнаш тағы да ауылда қалды әр аптамның жұма күні иіс шығарып көрші үлкен кісілерді жинап құран бағыштап отырды үйдің іші сыртын тазалап қырқына дайындық жасады балалары ауырып өзі де асып тозып кетті анасының қырқын өткізген күні кешкісін қалаға қайтуға айнаш дайындық жасап жатқаны сол еді сырттан бір айға шу шығып жатты айнаш жүгіріп сыртқа шығып еді санжар мен әпкесі екен әпкесі үйге таласып санжарды қарғап сілеп жатты бұл айғайдан балалар оянып қорқып үшеуі бірден жылап кетті балаларды жұбата алмай айнаш әлек болды санжар ашуға болығып үйге кіріп тез тез жинал кетеміз деді қатулы үнмен түн ортасында қайда барамыз қалаға кетеміз жолдан жолаушы такси кездесіп қалар санжар мен айнаш үш баласымен екі сөмкесін алып түнгі бірлер шамасында үлкен жолға қарай шығып кетті жол бойынша екі сағаттай тұрып әрең такси табылып қалаға аман есен жетті санжардың ауылдағы үйді алу ойында болмаған еді әпкесі қызғанып алып қояр деп өзі түртпектеп қолып шықты санжар жол бойы айнашқа білдірместен жылап келді қалаға келіп жатыраның аманаттап тастаған үйінде бала шағасымен тату тәтті өмір сүрді қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік